армысыздар көрермен заң адамдарының заң бұзуы біздің елімізге ғана тән бедерсіз өйткені заңдылықты қамтамасыз етуі тиіс органдардың қызметкерлері тарапынан болып жатқан өрескел қылмыстар жайлы күн сайын естіп жатамыз сондай лайықсыз әрекетке барушылардың қатарынан осы күні жеке сот орындаушылар деген құрылымның адамдарын жиі көретін болдық Бұлай қарағанда сот орындаушылар деген қауым үстемдік құруына ең бірінші кезектегі мүдделі адамдар болуы керек деп түсіну керек ақ себебі сот орындаушылар сот қаулылар мен шешімдерінің орындалуын қамтамасы етушілер ал іс жүзіне келгенде сот орындаушылар да құлқынның құлына айналып шыға келетінін өмірдің өзі көрсетіп отыр жақында прокуратура органдары жеке сот орындаушылардың қылмыстық схемаларын ашып тастады сөйтіп сот орындаушылардың борышкерлерден өндірілген 11 миллиард теңгені қалталарына басқаны әшкере болды прокуратура органдары жеке сот орындаушылардың борышкерлерден өндіріп алынған қаражатты уақытылы аударуына тексеру жүргізген екен сонда талай бұлықтың беті ашылған алматы қаласында солтүстік қазақстан қарағанды павлодар батыс қазақстан және ақмола облыстарында жүргізілген тексерулер кезінде жеке сот орындаушылар өндірілген ақшаны тиісті шоттарға аудармай ұрлап алып қалуының алты жүз алпыс фактісі анықталыпты жалпы сома жаңа мен айтып өткендей бір бүтін оннан бір миллиард теңгені құраған мысалы астана қаласының жеке сот орындаушысы алимент бойынша жоқ қарызды әдейі жасап 289 миллион теңгені банктен шешіп алған содан кейін бұл қаражатты астана қаласы бойынша сот актілерін орындау департаментінің бұрынғы бастығына аударған көрінеді таратылған мәліметте бұл қызмет үшін жеке сот орындаушы 10 миллион теңге ұстап қалғаны айтылады тағы бір алматылық жеке сот орындаушы жыл бойы борышкерлердің қаражат есебінен өзінің банктік депозитін 18 рет толықтырып жалпы сомасын 84 миллион теңгеге жеткізген банктік үстеме пайыз түрінде тапқан табысының өзі 2 миллион теңгені құраған ал және бір жеке сот орындаушы өзінің депозитіне борышкерлердің қаражат есебінен 13,6 миллион теңге аударып банктен 5 миллион теңгеге жуық сыйақы алған алматылық бір жеке сот орындаушы балалар үйінің тәрбиеленушісі алуы тиіс 400 жүз мың теңгені жаратып жіберген ал қарағандыда жеті жеке сот орындаушы борышкерлердің 110 миллион теңге көлеміндегі қаражатын өздерінің жеке қажеттіліктеріне жұмсап жіберген айта берсек осындай жағдайлар көп павлодарда жеке сот орындаушы екі балаға тиесілі 520 жүз теңге алимент қаражатын үш жыл бойы ұрлап отырыпты жеке сот орындаушылардың ұрлықы ақшаға башшыларында ортақтастырған жағдайлар кездеседі Бас қазақстан облысында жеке сот орындаушы өңірлік палатаның басшысына және оның орынбасарына 1 миллион теңге аударып берген тіпті борышкерлердің ақшасын тиісті адамға емес өздерінің таныстарына жұбайларына туыстарына аударған жеке сот орындаушылар болған мұндай борышкерлердің 47 миллион теңгесін осылай таран тараж еткен қазақстан республикасы бас прокуратурасының мәліметінше бүгінде ақша ұрлау мен ысырап етудің анықталған фактілері бойынша сотқа дейінгі 16 тергеу басталыпты ал қадағалау актісі бойынша жеке жеті жеке сот орындаушының лицензиясы кері алынған екі лицензия тоқтатылған 55 адам тәртіптік жауапкершілікке тартылған періште алтынды көріп жолдан тайыпты демекші сот орындаушылардың заңсыз тірліктері заңдылық атаулыға көлеңке түсірсе керек мұндай қылмыстан мекемелердің кассирлері де кендей емес түркістан қаласында кассир әйел 10 миллион теңгені жымқырыпты ол әйел бір компанияда касса операторы болып жұмыс деген екен кассадан алдымен 5 миллион теңгені арада біраз күн салып тағы да бес миллион теңгеге жуық ақшаны білдірмей алған қылмысы әшкере болып қазір істі болып отыр шыны керек ақша жүрген жер қайбір оңсын дегенмен сот қаулылар мен шешімдерінің орындалуын қамтамасыз етеді деген сот орындаушыларға сұғанақтық мүлде жараспайтын болар бұл да болса қоғамымыз үшін бір сынақ емес пе